Жаңалықтарымызды бастаймыз. Осы аптада шаһарымыздағы билік басында үлкен ауыс түйіс орын алды. Осы кезеңге дейін қала әкімі қызметін атқарып келген Бақытжан Айдарханұлы облыстық басқармаға басшы болып ауысты. Оның орынтағына Әліпбек Шәріпбекұлы жайғасты. Түркістан өңіріне бір жылдан астам уақыттан соң қайта оралған Әліпбек Шәріпбекұлының жоспарлары мен басымдық берген салаларына тоқталып өтсек, келесі бейнесікте. Рухани астанаға қайта келген Әліпбек Шәріпбекұлына Түркістан қаласы жат емес, осы жердің тумасы болғандықтан осы өңірге қарасты 36 елді мекеннің ой шұқырына дейін білетіндігін жасырмады. Сондықтан да бұрын жоспарлаған жұмыстарды жүзеге асыруға үлкен мүмкіндік береді, дейді өз сөзінде. Осы тұста облыс басшысына халық қалаулылары мен Түркістан халқына алғысының шексіз екендігін, дәл осы сәтте екі есе жүк артылып отырғандығын да жасырмады. Жалпы арға не істелініп жатыр деген талдауға келетін болсақ, біз енді ауыл шаруашылығына бәрі кіреді ғой, ет, мысалы ет өңдеу, өндіру, сүт мысалы өндіру деген сияқты. Ал енді соның ары қарай мынау терең өңдеу, яғни сол енді өндірген етті ғана сатып қана қоймай, немесе сүтті ғана сатып қоймай, соларды ары қарай терең өңдеу арқылы халыққа мысалы тұтынуға беру деген сияқты. Міне осы мәселелер бізде кейбір аудандарға қарағанда төмендеу екені де белгілі. Өйткені ол жалпы өздеріңіз білесіздер, мысалы енді мен ол бөлек жарады өткен жоқпын, бірақ жалпы Түркістан қаласының өзінше бір шағын бір ел мемлекет деген сияқты айтатын болсақ, сондай түсінікті ұғымды айтатын болсақ, ол бір мемлекет барынша өзінен шығаруға тырысады барлық нәрсені. Сырттан алып келдіңіз, жаңағы орысша айтқанда импорт замещение, мысалы ол сырттан алып келіп жатсаңыз, бәрі ол білесіздер импорт болып саналады. Сондықтан осындай бағытта жұмыс жасау керек та, өзіңізде мысалы тек қана біз мақтаны ғана өндіріп қана қоймай, басқа дүниелерді шығарымыз керек. Астық бар, картоп бар, жемшоп қоры деген сияқты сондайлардың бәрін өзімізден шығарымыз керек. Мүмкіншілік неге өйтпеске, өйткені ол бізде оған толық мүмкіндік бар. Мәселен, ауыл шаруашылығында 41 мыңдай суармалы жерге егіс егіп жатыр. Әсіресе өзіміздің өнімді шығару жолын алдыңғы қатарға қою жоспардағы жағдай. Қазақстан бойынша 705 миллиард теңгені құрайтын 170 жобаның 103-і іске асты қазір. Осының нәтижесінде 21 мың адам жұмысқа тартылатын болады. Жобаның 65% ауылдық жерлерді қамтып отыр. Ауылдық жерде жаңағы іске асыруға болады жобаларды. Енді орында біз ауыл округтарында да жалпы ауылдарда бір үлкен бір фабрика болмаса, жаңа айтқан зауыттар салсын деп жатқан жоқпыз. Онда өзін асырап, арғай өзінің жұмыссыздығын жұмыс тауып, жұмысын алып кету. Сөйтіп бірте-бірте өзінің жаңа өсуін қалыптастыруға табылады. Сондықтан осындай үлкен жаңағыдай қолдаулар көрсетіп жатқан кезде біз осы мүмкіндікті пайдаланып қалуымыз керек. Біздің оңтүстік өңірі жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша мемлекеттен 3 миллиард 120 миллион теңге қаржы алыпты. Мақсаты аудан-аудандар мен ауылдық жерлердегі жұмыссыздар санын азайту. Осы өзге аудандарда мал шаруашылығы мықтап қолға алынса, сүт өнімдері бойынша біздің өңір көш бастап тұр. Мысалы, Мұзды тау деп аталатын балмұздақ шығаратын цехтің жұмысы дәлел. Облыс әкімінің пәрменімен құрылған РИЦ максимум жобасы мал бордақылау сынды шаруаларды реттеп отыр. Бұл да осы саланың ауыз толтырып айтар жетістіктерінің бірі әрине. Енді бүйтіп осыны талдау жоқ бізде. Осыны мен жүйеге келдім ғой. Талдап өзімізден мысалы былайша айтқанда шұжық шығады. Ол шұжықты алмайды, басқа жақтан шұжық алып келеді. Былайша айтқанда мынаны білмей басқа жаққа жібереді отырарға. Отырарды біз өзімізге әкеліп сатамыз деген сияқты да. Ал неге біз өзімізден шығып тұрғанда өзімізді пайдаланбаймыз? Орнына сол ақша өзімізде қалады. Осы ақшалардың бәрі қалып, осы ақшалар жаңа айтқан ауыл шаруашылығын дамытып жатсақ, өнеркәсіп дамытсақ, ақшаның бәрі өзімізде қалады. Сонда біз ақша мүмкіндік туған екен бар, біз қаламызды былайша айтқанда көркейтіп, гүлдетіп, былайша айтқанда түрлендірмейміз ба? Сондықтан да осы жағынан мен бастан аударам. Ол бірақ қала болғаннан кейін өзінің келбетіне сай келу керек. Мұнымен бірге қазіргі таңда шаһардың өркендеуіне туризм саласы септігін тигізіп жатқаны да ақиқат. Айта кетерлігі, Түркістан қаласында алыс жақын шетелдерден ағылатын туристер мен көршілес қалалардан келетін қонақтардан бір сәтте босаған емес. Мұның астарында туризм саласының қанаты кеңге жайылып келе жатқандығын байқатса керек. Сондықтан біз туризм саласын дамытуымыз керек. Өйткені біздің орнымыз Түркістан қаласының орны ерекше, жаңа айтып кеттім, имандылықтың орталығы деп. Соның бәрі қасиетті Түркістан қаласындағы Қожа Ахмет Яссауидің кесенесі. Ондай ешкім бұйырмаған, біздегі осындай бар. Міне осыны пайдаланып біз туризм саласын дамытуымыз керек.
Жа өздеріңіз білесіздер, жақында мен енді өзім Түркістан қаласында осы қалада әкім болып тұрған кезде мына жер ашылар орталығы, одан кейін бері шеберханалардың орталығы деген салуды бастап еп, қазір мен көрдім, бітірген. Енді осыны біз ары өсіп дамыта беруіміз керек. Өздеріңіз білесіздер, Түркістан келіп жатқандар, мына Алматыдан өтіп барған сол жағында бәрі плащақтың бейберекет әйді көшеде отырып бәрін сатып отырған, қазір енді қандай. Туризм, ауыл шаруашылығы және кәсіпкерлік саланы ұштастыра отырып, бірлесе жұмыс жасасақ, біз алмайтын асу бағындырмайтын белес жоқ. Тағы бір жоспар келе жатқан жеңістің 70 жылдығын өз деңгейінде өткізу, бұрынғы бағыт нәтижелі ізденістерді талап ететіндігінде өңір басшысы өз сөзінде сан мәрте қайталады. Ақмарал Ғаниқызы, Антон Лещенко, арнайы апталық шолу үшін.